Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біздің маркетинг пәнінің 9-ші тақырыбы маркетинг жүйесіндегі тарату саясаты. Қарастыратын 3 сұрақ. Бірінші, тарату саясатының мәні және негізгі құрамдас бөліктері. Екінші, көтерме сауда түрлері. Үшінші, бөлшек сауда ұғымы, оның атқаратын қызметтері мен түрлері. Өткізу дегеніміз өнімді кеңістік пен уақыт ішінде жылжытып ауыстыру жөніндегі іс-әрекет түрлерінің жиынтығы. Сондай-ақ тауарға меншік құқығын өндірушіден тұтынушыға беру. Қысқаша айтқанда, өнім мен қызметтерді тұтынушыға жеткізу. Өткізу арнасы ол өндірушіден тұтынушыға дейін тауарды жылжыту процесіне қатысатын фирмалар мен жеке тұлғалар жиынтығы. Тәжірибеде өткізу арналарын тікелей және жанама деген екі негізгі типі қолданылады. Олардың әрқайсысы бірнеше топтарға бөлінеді. Тікелей өткізу арнасы тауарлар мен қызмет көрсетулердің өндірушілерден тұтынушыларға тәуелсіз делдалдарсыз тікелей ауысып жылжуы. Өндіріс құралдарын өндірушілер тікелей өткізуді жиі қолданылады. Өйткен олардың мақсатты нарықтары шектеулі, олар тұтынушылармен тығыз байланыста болуға тырысады. Жанама өткізу арналары тауарлар мен қызметтердің өндірушіден тәуелсіз делдалға, одан кейін тұтынушыға жылжуына байланысты арналар. Мұндай жағдайда өндіруші тауарды кімге сатқанын білмеуі мүмкін. Мысалы, тамақ өнеркәсібінде өндірушілер әдетте тауарларын көтерме саудагерлер арқылы сатады, ал олар бөлшек сауда дүкендерімен жұмыс істейді. Өткізу арнасын қалыптастыру кезінде басты мәселе оған қатысушылар саны, өткізу арналарының деңгейі. Бұл тауарды өндірушіден тұтынушыға жеткізу тізбегіндегі қайсы бір жұмыста орындайтын кез келген делдал. Өткізу арнасының ұзындығы арнаның аралық деңгейлерінің санымен анықталады. Осыған байланысты өткізу арналары қысқа және ұзын болып қалыптасады. Нөлдік деңгейдегі арна. Бұл арна тұтынушы мен өндірушіден ғана тұрады. Ол екеуінің арасында өткізу деңгейі болмайды. Сондықтан тікелей маркетинг деп аталады. Тікелей маркетингке шығарып сату, үйде сату, телемаркетинг, пошталық сауда және тағы басқалар жатады. Бір деңгейлі арна құрамына бір делдал кіреді. Тұтыну нарығында делдал ретінде әдетте бөлшек сатушы, ал өндірісте пайдалану тауарлары нарығында өткізу жөніндегі агент, дистрибьютор және дилер атқарады. Мысалы, тұрмыстық техниканың негізгі түрлерін, жиһазды, теледидарын өндірушілер өз өнімдерін ірі бөлшек сатушыларға сатады, ал олар оны түпкі тұтынушыларға өткізеді. Екі деңгейлі арна құрамында екі делдал кіріседі. Тұтыну нарығында көтерме және бөлшек саудагерлер, өндірістік мақсатқа арналған тауарлар нарығында дистрибьютор және дилерлер. Мұндай арнайылы әдетте азық түлік, дәрі дәрмек өндірушілер және тағы басқалары қолданылады. Үш деңгейлі арна құрамында үш делдал көтерме, шағын көтерме және бөлшек саудагерлер болуы мүмкін. Мысалы, ет өндірісінде көтерме сауда және бөлшек сауда сатушыларының арасында шағын көтермелеуші орналасады. Көтерме сауда қызметі тауарларды үлкен көлемде өндірушілерден сатып алып, оларды делдалдарға қайта өндірушілерге, өнеркәсіпке, бөлшектік саудагерлерге қайта сату. Көтерме сауда түрлері бір-бірінен ассортименттерінің кеңдігіне, тауарларды сақтау және жеткізу тәсілдеріне байланысты ажыратылады. Тәуелсіз ұйымдар тауарларды өз иелігіне сатып алып, оларды тұтынушыларға сатып өткізетін жеке дара делдалдық ұйымдар. Тәуелді бұл тауарларға меншік құқығы жоқ, бірақ орындалған қызметтер үшін сыйақы алатын делдалдар. Тұтынушыға толық циклды қызмет көрсететін көтерме саудагерлер өз серіктестеріне тауар қорларын сақтау, несиелеу, тауарды жеткізу, басқару саласында жәрдемдесу сияқты қызметтерді көрсетеді. Тұтынушыларға шектеулі циклмен қызмет көрсететін көтерме саудагерлер. Олар бірінші топқа қарағанда өз тұтынушылары мен жеткізушілеріне азырақ қызмет көрсетеді. Оларға жататындар: бірінші, cash and carry компаниялары; екінші, көтерме саудагерлер, камевояжерлер; үшінші, көтерме брокерлер; төртінші, агенттер. Өндірушілердің агенттіктері бір-бірінен толықтыратын тауарларды бар немесе бірнеше өндірушінің мүдделерін қолдайды. Сату агенттері жасалған келісім шарт кезінде өндіруші өндіретін барлық тауарлар ассортиментін сату құқығын агентке береді. Комиссионер агенттер тауарларды сату мәмілелерін жасап, тауарды иемденеді. Және көтерме саудагерлер, консигнанттар, олар бакалейлік гастрономдық дүкендерді бөлшек деп сатушыларды азық түлік емес, кітап, журнал немесе кеңсе тауарлары сияқты тауарлармен қамтамасыз етеді. Өндірістік кооперативтер ауыл шаруашылық өнімдерін өндіретін
және жергілікті нарықта сататын кооперативтік мүшесі болып жүретін фермерлердің ұжымдық иелігінде болады. Сауда маклерлері өндіріс құралдарын көтерме нарығындағы және жылжымайтын мүлік нарығында жиі іс-әрекет жасайды. Соңғысы сөрелі джоберлер, бөлшектік сауда, супермаркеттер және тағы басқа көтерме саудалық сөрелерді тауарлармен қамтамасыз етеді. Бөлшектік сауда дегеніміз түпкі тұтынушының жеке қолдану үшін тауарды сату мен қызмет көрсету жөніндегі іс-әрекет. Бөлшек сауда өнімді тұтынушыға жеткізу процесін аяқтайды. Бұл сауда арнайы сауда орындарының болуын қажет етеді. Бөлшек сауда түрлері меншік нысандары бойынша мемлекеттік және жеке меншік ұйымды құрылымы бойынша негізгі компания, оның филиалдары, еншілес кәсіпорындар, тұтынушы мен сатушының байланысу әдісі бойынша толық қызмет көрсететін дүкен, шектелген қызмет көрсететін дүкен, өзіне өзі қызмет ететін дүкен, сауда орнының көлемі бойынша ірі, орташа, кіші көлемді дүкендер, ассортимент құрылымы бойынша арнаулы және әмбебап дүкен, баға саясаты бойынша арзан, орташа, бағалы, қымбат бағалы деп бөлінеді. Тақырып аяқталды. Назарларыңызға рахмет.